Елдегі кейбір аймақтарды қоспағанда референдумда дауыс беру аяқталып жатыр. Сонымен дәл қазіргі уақыттағы соңғы ақпаратты орталық референдум комиссиясынан тікелей байланысқа шыққалы тұрған тілшіміз Риат Шонидан білейік. Риат, комиссияның жұмыс барысы қалай болып жатыр? Кеш жарық жігер, Нұр-Сұлтан уақыты бойынша қазір сағат 8-ден 3 минут кетті. Яғни елдегі бірқатар референдум учаскелері өз жұмысын тоқтатты. Тек батыстағы ағайын дауыс беруді жалғастырып жатыр. Ол жақтағы науқан елдерді уақытымен сағат 21:00-де аяқталады. Ал шетелдерде 52 мемлекеттегі 65 учаске құрылған болатын. Вашингтон, Оттава, Бразилия қалаларында жүрген отандастарымыз дауыс беру науқанына енді кірісіп жатса, Ктай, Жапония және Оңтүстік Карри, Сандазия елдерінде дауыс беру аяқталды. Жалпы сыртқы істер министрлігінің мәлімдеуінше жырақта жүрген 11350 отандасымыз бүгін өзінің конституциялық құқығын пайдаланып өз таңдауын жасау керек. Сағат 19:00-дегі ақпаратқа сүйенсек, соның 45%, яғни 5100-і дауыс берген екен. Ал мұхиттың арғы жағында, яғни АABŞ, Канада, Бразилия сынды мемлекеттерде референдум ертеңге дейін жалғасады. Ал еліміз бойынша қазақстандықтардың қанша проценті өз таңдауын жасағандығы әзірге айтылған жоқ. Мен эфирге шығып жатқан сәтте орталық референдум комиссиясында бүгінгі соңғы брифинг өтіп, сағат 20:00-дегі қорытындылар айтылып жатыр. Қанша қазақстандық өз таңдауын жасағандығы жайлы мәлімдеп жатыр. Ол жөнінде енді Жаннал Тарденгин 21:00-де 7 күндегі әріптестер, 7 күн бағдарламасындағы әріптестерім кеңінен баяндай жаттар. Ал ертең, яғни 6 маусым шамамен сағат 10:00 шамасында орталық референдум комиссиясы осы елімізде өткен референдумның алдын ала қорытындыларын жариялауды жоспарлап отыр. Енді бүгінге осы эфирімді жұмыс күнімді осы мен тамамдаймын. Әріптестер, келесі аптада, яғни ертең қайта қауышқанша сау болыңыздар.